Ал, қайырлы кеш достар, ассалаумағалейкум. Денсаулық үші аман есен ба? Отбасы, бала шаға жақсы ма? Бүгін бізде кезекті тікелей эфир. Бүгін бізде ақша жайлы, байлық жайлы әңгіме айтатын боламыз. Қысқа да нұсқа. Тақырып: бай болу ұят емес. Бай болу ұят емес. Бүгінгі негізгі тікелей эфир бұл ұғымдарға арналады. Яғни, бай болу ұят деген ұғымдар қайдан келеді, және бай болу ұят емес деген ұғымдар қайдан пайда болады. Осы екі түрлі, екі топтағы ұғымдарды мен сіздерге кішкене ашып беруге тырысам. Не үшін? Кішкене болса да бағыт-бағдарды білу үшін. Адам өз өмірінде кедей болу ол тағдырына жазылған ба, әлде өзінің қолында ма бай болу немесе кедей болуы? Шыны керек, өте көп адамдардың түсінігінде сенің тағдырыңа кедей болып жазылған болса, болды, сен кедей болып өтесің, немесе бай болып жазылған болса, бай болып өтесің. Шындығында ондай емес. Біз кішкене дұрыс түсінбейміз ол нәрсені. Не үшін айтып жатырмын? Өйткені сіздің тағдырыңызда кедей болып жазылғанын сіз қайдан білесіз? Білмейсіз ғой, дұрыс па? Ол нақты айтылған, ешкім білмейді дейді. Ертең не болатын және қай жерде қайтыс болатын, ол Құранда нақты аят бар. Сол себепті менің тағдырымда кедейшілік жазылған дегеніңіз, ол сіз өз өміріңізді әлі өз қолыңызға алмағансыз деген сөз. Не үшін біз осы күнге дейін өз өміріміздің жүгенін өз қолымызға аламай отырмыз? Бүгінгі тікелей эфир сол нәрсенің түпкі себептерін анықтап шешуге көмектеседі деп ойлаймын. Жақында білесіздер, естіңіздер, қаржылық пирамидаға өте көп адамдар ақша салып, жаңағыдай қарызға батып қалған. Не үшін сондай қаржылық пирамидалар біздің өмірімізде пайда болып жатыр? Ол бекерден бекер емес. Сұраныс болғаннан кейін ұсыныс пайда болып жатыр. Онда қысқаша айтып өтемін. Дайын болсаңыздар, мынандай блокнот алып отырыңыз және қалам сап алып отырыңыздар. Сіздерге арнайы дайындағандықтан міндетті түрде жазып алу керек. Жазғанда ғана сіз оны санаңызда тұрақтауға мүмкіндік жасайсыз. Ал егер жазбасаңыз, онда ол ұшып кетеді. Өйткені ойдан ой пайда болады, тағы басқа. Оның үстіне сабақ барысында көбісіңізде әртүрлі идеялар пайда болады. Сол идеяларды міндетті түрде жазып қой керек. Не үшін? Өйткені сол идея сізге миллион алып келуі мүмкін. Теңге, доллар, рубль, кім біледі. Сіздермен Алмас Ақын, қаржыгер экономист, рухани жаңару орталығының президенті, бай, бақытты, қуатты адамдардың рухани ұстазы. Бастайық. Тақырыпты мына жерге жазып қояйын. Бүгінгі тақырып бұл бай болу ұят емес. Бай болу ұят емес. Бай болу ұят емес. Өкінішке орай, бірақ осы күнге дейін көп адамдардың ішкі жан дүниесінде, түйсігінде түп сана дейміз, немесе бей сана дейміз. Сол жақта бай болу керісінше ұят нәрсе. Бай болуға болмайды. Бай болсаң көз тиеді, сөз тиеді деген секілді сондай бір теріс ұғымдар бар да адамның санасында, түйсігінде, неше атасынан кел жатқан осындай бір мөр басылған. Сол дүниелерді біз алып тастауымыз керек. Жақсы, қазір мен бай болу ұят, бай болу ұят деген ұғымдар бар. Ол әр түрлі, мысалы, ақша қолдың кірі деген кіріп кетеді. Бай болу ұят деген ұғымдарға. Ақша ол қылмысты шақырады, ақша ол адамды бұзады, немесе байлық адамды семіртеді, немесе тоқтықты тек қана қой көтереді деген бар. Бұның барлығы бай болуға ұят деген ұғымдардың ішіне кіріп кетеді. Осы бай болу ұят ұғымдары қалай және қайда орнайды? Қалай және қайда біздің мынау санамыз арқылы түйсігімізге орнайды?
жазып алыңыздар. Жалпы 5 көз бар екен. 5 дерек көз, әлде 5 нәрсе бар. Әйтеуір біздің мынау түп санамызға, түйсігімізге бай болуға кедергі жасайтын ұғымдарды орнататын. Бірінші, ол мультиктер. Жастайымыздан көретін мультиктер, мультфильмдер. Еске түсіріп көрсеңіз, мынау жастық шақта көрген мультфильмдеріңіз, егер бай мен кедейді көрсететін болса, жай ғана Аладдинді алыңыз. Аладдин. Көрдік қой бәріміз Аладдин деген мультфильмді. Сонда батыр адамды, әділ адамды кедей ғып көрсетіп қояды да. Кедей ғып көрсетіп қояды. Ал бай анау корольді сондай бір ақымақ қылып көрсетіп қояды. Сондай бір ақымақ қылып көрсетіп қояды. Сосын оның қасындағы бай уәзірі, ол да сондай бір қанішер, жауыз, сараң адам ғып көрсетіп қояды. Яғни сен өмірде адал болғың келсе, кедей бол. Немесе кедей болсаң ғана сен адал боласың. И сәйкесінше бай болсаң сен мынандай қанішер боласың, немесе сондай бір ақымақ адам боласың. Тупой боласың деген секілді. Бұл мультфильмнің сценарийі, егер бізге ата-анамыз қасымызда отырып түсіндірмесе, иә, біз автоматты түрде тікелей қабылдаймыз. Біздің мынау бай және кедей образы солай қалыптасады бізде. Түсініңіз ба? Одан кейін келесі екінші ертегілерден орнайды. Бай болу ұят деген ұғымдар ертегілерден орнайды. Әдебиет пәндерден еске түсіріп көріңіз. Әдебиет пәнінен оқыған ертегілеріңіз байды қалай көрсеткен? Байды сондай бір семіз, қарны шығып кеткен, зорға демалып келе жатыр, ел жұрттар оны жек көреді. Ол анау халықтың жаншыйды. Тағандай дүниелерді естідіңіздер. Ертегілердегі байдың образдары, негативті образдары. Менде сол қалып қойған екен. Мен байыған сайын менің қарным шығады деген. Үшін менде оны мен осы жақында ғана білдім. Менің қаржылық әлеуметтік жағдайым көтерілген сайын менің өзін өзі қарным шығып жатыр да. Бұрынғыдай мен тамақ жеп жатырмын, бұрынғыдай су ішемін, бұрынғыдай барлығы, бірақ өкінішке орай май пайда болып жатыр. Сөйтсем, менде байлық ассоциациясы ол міндетті түрде неден қарын шығу керек қана, ашқан қамыр секілді. Конечно, сосын оны дереу трансформацияладық. Трансформациялау керек. Сол ертегілерден осындай бір бай адамның образдары негативті боп енгізіледі балаға. Сондықтан да ертегі оқыған кезде балаларыңызға байдың персонажын қалай оқып жатсыз, соған да мән беріңіз. Егер байдың персонажын сондай негативпен көрсеткен болса, онда міндетті түрде соны сіз балаға түсіндіруіңіз керек. Я, байдың да сондайы бар, және мынандай да бар деп ше, екіге ақ қарасын ажырату керек. Оның үстіне мына кімді алыңыз? Мультфильм Қожа Насырды алыңыз. Немесе Алдаркөсені алыңыз. Иә, әрдайым Алдаркөсе байды алдап кетеді. Ал байдың бейнесін неғып көрсетеді? Сондай бір сараң, тупой, бір ақымақ қылып көрсетеді да. И семіз, міндетті түрде байдың бәрі семіз қылып көрсетеді. Сондықтан байқау керек, егер сіз семіп бара жатсаңыз, мүмкін сол персонаж әсер еткен шығар сізге. Ал жаңағы анау типа өтірік соғып, байды өтірік соғып алдап, халыққа көмек тиісу арқылы, бұл да негізі ұрлық арқылы халыққа көмектесе аласың. Яғни мынандай ұғым пайда болады да, егер сен үкіметтен ұрласаң, саған жаза жоқ. Ол дұрыс. Өйткені сен халыққа беріп жатсың. Жаным ау, үкіметтегі ақша ол халықтың ақшасы ғой. Салықтан түскен. И оның үстіне
бәрібір ұрлықтың аты ұрлық. Сол себепті олай, яғни біз өзіміз сондай болашақ парақорларды, өзіміз сол болашақ ұрыларды дайындап жатырмыз. Түсіндір алдым ба? Келесі, үшінші, бай болу ұят деген ұғымдарды адам уағыз насихаттардан алады. Барлық емес, бірақ кейбір уағыз насихаттарда байлықты негативті жағымен көрсетеді. Енді халық ол 6 жасар бала секілді ол уағыз насихатты тікелей қабылдайды. Ол тікелей қабылдайды. Сондықтан да, мысалы мен өзім шыны керек, ең алғашқы кезде мешітке барып, уағыз тыңдап жүрген кезде алдында Дарын Мұбарак дегендер шықты ғой. Ең алғашқы жылдары ше, естеріңізде болса. Сол кезде мына бір оқиғаны жиі еститін едім. Харун деген оқиғаны естіген шығарсыздар. Харун деген сондай бір өте тақуалы адам болады. Кейін оған Алла Тағала жаңағыдай шексіз дүние байлықты береді. Шексіз дүние байлықты береді. Тіпті оның дейді, мынау алтын сақтайтын, байлығын сақтайтын қоймасы бар ғой, қоймасының есіктерінің кілттерін дейді, екі адам көтеріп жүреді екен деген. Соншалықты бай болған. Сөйтіп оған сол жердегі ақсақалдар барып ескертеді, сен құдайыңды ұмытпа, сен байлықтың артынан кетіп баратсың, анау мынау деп. Сосын ол не алады? Ол оған мойынсұнбайды, сендер кімсіңдер, бұл байлықты маған берген Алла емес, мен өзім таптым деген секілді. Содан ана бүкіл халық соған ере бастайды. Міне, Алла Тағала бай адамдарды жақсы көреді деген секілді. Сөйтеді де сонымен бір түнде дейді, сол бүкіл дүние мүлкімен жер жұтып алады дейді. Сол кезде осы жерде кішкене ашып түсіндіріп айтпаса, яғни адамның ана жер жұтып кеткеніне, жер жұтып алғанына оның байлығы емес, оның ішкі ниеті әсер етті деп айтудың орнына, кейбір жерлерде оның байлығы түбіне жетті деп айтады да. Түсініңіз ба? Содан кейін жерге жұтылып кеткенше лучше мен кедей болып өтейін деген секілді екінші ұғым пайда болады да бізде. Сондықтан да мынау үшінші осы дерек көздер енетін бізге негативті ойлар байлыққа байланысты осы уағыз насихаттардан. Барлығында емес достар, кейбір уағыз насихаттарды тікелей қабылдағаннан, тікелей қабылдамаңыздар. Төртінші, бұл оппозициядан енеді. Байқасаңыздар, оппозициялық мен қайбір жылдары осыны зерттеген болатынмын. Арнайы оппозициялық газет журналдарды оқып, сайттарды оқып, видеоларды көріп, Фейсбукте зерттеп біраз, негізі көбінесе сол Фейсбукте ғой. Зерттеп көрдім. Былай қарасақ, олардың жалпы оппозицияның негізгі ниеті ақиқат пен шындық емес екен. Бұл халықты екке бөлу, то есть билік и халықты екке бөлу. Билік бір өзінше бір әлем, жаңағыдай құйтырғы іс әрекеттер жасайтын, халықты жаншитын, халыққа өмір сүруге кедергі жасайтын сондай бір ужастик монстр билік. Ал халық сондай бір бейшара, аузындағы шөбін жей алмайтын сондай бір бейкүнә қозы секілді қып көрсетті. И халық қас, билік қасқыр, халық қой, билік сол қойды жей береді. Сондай қып бөліп көрсеткен. Оппозициялық газет, журнал, сайт деген дүниелер міне осылай бөліп тастаған. Шындығында екеуі бір нәрсе ғой, достар. Айналайын, достар. Билікте отырғандар халықтың ішінен шықты ғой. Дұрыс па? Сондықтан екеуін бөлмеңіздер. Екеуі бір нәрсе, бір нәрсе. Екеуі медальдің екі жағы.
биліктегі барлық, мейлі бастық, министр, директор, кім болсын, сол кеше халықтан шықты ғой, дұрыс па? Мүмкін сіздің бір балаңыз ертең патша болатын шығар. Сондықтан да болашақ патшаны дұрыстап тәрбиелеңіз. Ұрлама, адал бол, ақылды бол, дана бол деп. Өйткені мен көп кездестірем, жаңағыдай біз тұрдық қой алдында. Студент кезімізде біз пәтер жалдап тұрдық, қожайындармен бірге тұрдық, отбасылармен бірге тұрдық. Сонда бәрімізге бір телефон болады, үй телефоны болады да. Сонда ана шырылдайды. Кішкентай бала жүгіреді. Сонда ана әкесі айтады, мені жоқ деп айт дейді. Бала көтереді, алло, әкем жоқ, менің әкем жоқ үйде дейді. Яғни өзі үйретеді солай, алдауды үйретеді. Алдауды үйретеді да. Сонан кейін біз таң қаламыз, ойбай, мынау басшылар бізді алдап жатыр. Мына әкім өтірікші, өтірік сөйлеп береді деп. Жаныма сол әкімді кеше біреу тәрбиеледі ғой. Басқа бір әке тәрбиеледі ғой, дұрыс па? Сондықтан екеуі бір нәрсе, достар. Билікті де айыптаудың қажеті жоқ, халықты да айыптаудың қажеті жоқ. Екеуі бір нәрсе. Міне, осы оппозициядан шығатын нәрсе бұл сол кедейлік ұғымдар. Онда бір бейшара ұғымдар енгізіледі. Өз өзіңізге қанжар тыққан секілді. Зачем, зачем, зачем? Керек емес олай. Миді қоқысқа толтырудың қажеті жоқ. Бесінші, бай болу ұят деген ұғымдар қайдан енгізіледі? Бесінші дерек көзі бұл ата-ана, әке-шеше, мұғалім, оқытушы қоршаған ортадан енгізіледі. Ата-ана, әке-шеше, ата-әже ғой, ата-әже, әке-шеше, мұғалім, оқытушы қоршаған орта. Ең бірінші бала толған кезде өзінің сол алғашқы мына сөздерді түсіне бастаған кезде, сөз тіркестерін құрай бастаған кезде, ұғымдарды бас санасына түйсігіне енгізе бастаған кезде, қасында отырған, еркелетіп отырған әжесі, атасы қандай сөздер жиі айтады? Байлыққа байланысты қандай сөздер жиі айтады? Мысалы, так сказал, бедняк деген сөздер айта беретін болса, ол жаймен-жаймен бейсана түрінде еңіне береді түйсікке. Бейсана тұрғысында бала түсінбесе де, да, так сказал, бедняк дегенде ол жұта береді. Мен өзім солай жұтқамын. Өзімнің әкемнің інісінен әрдайым жаңағыдай бірге поляға баратынбыз. Бірге бір жұмыстар жасайтын біз кейде, отын шабамыз, сол кезде айтатын сол сөзді, так сказал, бедняк депше. Мен де соны үлгеретінде айтатынмын. Кейін мен соны университетке дейін айтып келдім. Содан кейін барып мен түсіндім ше, міне, өзің түсінбейсің не айтып атқанын, бірақ ол программа екенін, кедейлікке апаратын программа екенін түсінген кезде менде жарылыс болды. Мида инсайт болды. Соны бір қай топтан екен білмеймін. Осы былтырғы достық форумда тауда бір 90 марафон қатысушысы былай айтты. Так сказал магнат деп солай ауыстырған екен ол. Сосын мен де солай ауыстырып қойдым. Так сказал магнат. Болды. Яғни әрбір сөзімізге ие болуымыз керек, біздің айтып жатқан әрбір сөзіміз қасымызда отырған баламызға жаймен-жаймен бейсана түрінде ұғым ретінде жазыла береді. Байлыққа байланысты, мысалы жаңағыдай жаңалықтардан бір көріп қалдыңыз ба, бір бай шіріп кеткен бай, шіріп кеткен бай дегеннің өзі көрдіңіз ба? Шірк и бай екі ұғымды қосып болған. Шірк пен байды олай қоспау керек негізінде. Бай адам мен шіркті екеуі бөлек нәрсе. Шірк кеткен бай дедіңіз ба, бұл негативті ұғымға алып кетеді. Мен қазір өзім айтып жатырмын да, мен қазір енді байқап отырмын, сөзінде осындай сөздік қорымда бар екен. Значит, маған кезінде осы орнатылған. Енді соны трансформациялауым керек. Бәсе, не үшін мен осынша жаңа деңгейге жетпей жатыр десем, осы нәрсе екен ғой. Рахмет. Кейде тікелей эфир барысында да мен өзімде инсайттар болады. Жазып қояйын осы ұғыммен жұмыс жасау.
шіріп кеткен бай. Сондықтан әрбір сөзімізді біз бауымыз керекті бүгіннен бастап. Бай кедей сөздерін, ұғымдарын қолданған кезде сіз қандай эмоция пайда болады сіздің бойыңызда? Негативті әлде позитивті? Ол да өте маңызды. Ары қарай кеттік. Бұл бесінші, яғни ата әжеден, әке шешеден, сосын мектепте мұғалімдерден, мысалы мұғалім ашуланып келіп, осы бәле болды, директорлар өмір айлықты бермейді уақытысында өлетін болдық қой, мына кредит бастамасы батыр деп балалардың көзінше айтты ма, все, кредит, ақша, директор, жұмыс негативті ұғымдар болып кіріп кетеді. Айлық, ақша, сол себепті құрметті мұғалімдер, оқытушылар, жеке мәселелеріңізді балалардың көзінше талқылаудың қажеті жоқ. Келесі алтыншы соңғы бай болу ұят ұғымдары біздің түйсігімізге енетін дерек көздерінің бірі бұл бақ, немесе СМИ орысша айтқанда бұқаралық ақпараттық құралдар. Міне, бұқаралық ақпараттық құралдар арқылы енеді екен біздің түйсігімізге бай болу ұят деген ұғымдар. Жай ғана қарапайым жаңалықтарды алыңыз, немесе әлеуметтік желіде де кейде солай болады. Әлеуметтік желілерде анау байлардың сондай бір апатқа ұшырауы, немесе банкротқа ұшырауы, та басқа осындай дүниелер одан сайын бір кішкентай титтей нәрсені үлкен қылып көрсетіп жіберді. Әсіресе мына кешкі жаңалықтар сондай ғой. Қазір мен жаңалық көрмейтін болдым. Не үшін? Өйткені 80% негативке негізделген, қорқынышқа негізделген, ашуға негізделген, ызаға негізделген. Сіз сондай жаңалықты көргеннен кейін сіздің бойыңызда да сондай негативті сезімдерді өзіңіз оятып отырасыз. Содан кейін ұйықтай алмайсыз, ұйқыңыз дұрыс болмайды, терең ұйқы дұрыс болмайды. Одан кейін ертесіне нервный болып жүресіз. Сол сізге керек па? Сол сізге керек па? Кейбіреулер сол негативті жаңалықты көре алмаса ұйықтай алмайтындар бар. Не үшін? Өйткені ол өзінің өміріне сылтау іздейді. Міне, менің осылай кедей болып өмір сүруіме, менің осылай үйсіз болып жүргеніме, менің осылай жұмыссыз болып жүргеніме осы кінәлі, мыналар кінәлі. Айттым ғой, міне, бұлар жеп жатыр, тонап жатыр. Солай өзінің сондай бір бейшара позициясын солай сылтаулатып іздей бастайды. Шын керек, мен өзім сондай рөлде ойнаған кезінде болған. Қалай мен өз өмірімнің жауапкершілігін өз қолыма алғанда ғана менің өмірімде шынайы түрде өзгерістер бола бастады. Егер өз қолыңызға алмасаңыз өз өміріңізді, біліңіз, онда сіз қаңбақ шал боласыз. Ситуация қалай жылжиды, соның артынан ұшып кете бересіз. Ал қазір, білесіз, 80% жаңалық жақсы нәрсені айтпайды. Олардың сондай бір барлығы емес, бірақ өте көп жаңалықтар негативті ақпаратқа негізделген. Не үшін? Өйткені біздің мынау миымыз негативті өте қат тартады екен. Не үшін ғой дейсіз? Өйткені біз жастайымыздан солай өсірді ғой, қорқытып үрейлендіріп: менің айтқанымды істемесең сен менің ұлым емессің, менің қызым емессің, менде мындай қыз жоқ, немесе бала жоқ деп айтамын деп бізді қорқытып үркітіп өсірді. Яғни біз өзіміз сондай нәрсені қалайды екенбіз, кейін өскеннен кейін алға қимылдауымыз үшін, алға жылжуымыз үшін бізге сондай бір үркітетіндей, немесе артымыздан қамшылайтындай бір нәрсе болу керек секілді болып тұрады. Яғни біз тыныш өмірді өзіміз қаламаймыз, бақытты өмірді өзіміз қаламайды екенбіз бейсана түрінде. Бұлай ауызбен қалаймыз ғой, жақсы болсын, денсаулық болсын, бақытты болайық деп, ал бейсана түйсік деңгейінде оны қаламайды екенбіз.
содан кейін біздің отбасымызда быт-шыт болып жатыр. Бәрінде емес әрине, бірақ көбісінде. Оның үстіне 2020 жылы бұл депрессияның бір жаңағыдай өте жоғары деңгейге тарайтын жылы дейді. Олай болмай ақ қойсын. Дегенмен де профилактикалық нәрселерді жасауымыз керек. Яғни жанымызды, ойымызды, рухымызды тазартуымыз керек. Жақсы, бұл жалпы бай болу ұят деген ұғымдар осындай алты дерек көздерден бізге енгізіледі екен. Осы алты жақтан бізге береді. Елестетіңіз, біз тап таза пәк сәби боп туылдық. Туылғаннан кейін мультфильм арқылы, ертегілер арқылы, уағыз насихат арқылы, оппозиция арқылы, ата ана, әке шеше, ата әже, мұғалім, оқытушы, қоршаған орта арқылы, бақ арқылы осындай бай болу ұят, бай болу жаман, байлық ол адамды құртады, жояды деген ұғымдарды әбден мына жаққа құйып тастағаннан кейін біліңіз, ол адам 100 жерден, 1000 жерден байлыққа талпынғанымен анау ұғымдар оның аяғына байланған кісен секілді жібермейді. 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 Қайталап айтамын, жібермейді. Шындығында адамның өз соңы қалайтын болады. Кедейлік өмірді өзі соңы қалайтын болады. Оның үстіне білесіздер, бізде 90-шы жылға дейін 70 жыл бойы, оған дейін тағы қанша 300 жыл бойы бізде жоспарлы экономика болды. Жоспарлы экономика бұл нарықтық экономика емес. Жоспарлы экономикада білесіздер, тек қана бір мемлекет қана өндіреді, бәрі бірдей киім киеді, бірдей зат ішеді, жейді, шетелден алып келіп сатуға болмайды. Алып сату ол жаман, коммерция ол жаман, ол спекуляция өте жаман, жаман, жаман. Соның бәрі біздің атамызға, әжемізге құйды ғой мына жаққа. Дұрыс па? Ол автомат түрде мынау ұрық арқылы біздің әкемізге өтті, шешемізге өтті. Әке шешеміздің ұрық арқылы бізге өтті. Бізден ары қарай енді баламызға өтеді сол. Түсініңіз ба? Сондай мына ұрық арқылы да ұғымдар өтеді кейде. Кедейміз әрдайым. Мына ұрықта, адамның ұрығында өзінің бір базасы болады. Адам ретінде базасы болады. Сонымен бірге мына әкесі арқылы енгізген багаж болады. Дүниеге байланысты, кедейлікке байланысты, байлыққа байланысты, денсаулыққа байланысты тағы басқа багаждар болады. Сол ұрық арқылы балаға өтіп кетеді де, балада сол нәрсе шығады. Сол себепті біз қазір мынау байлықтың қараңғы жағын айтып жатырмыз, сондай бір батпақ жағын айтып жатырмыз, қорқынышы жағын айтып жатырмыз, сондай ұғымдар. Келесі енді керісінше, бай болу ұят емес, бай болу жақсы, бай болу ол мүмкіндіктердің есігі, бай болу адамды жомарт қылады, бай болу ол елді жақсартады, бай болу қайырымдылықты күшейтеді. Мынау бір ғалым айтқан екен, Түркияның бір ғалымы, егер дейді мынау халықтың ішіндегі бай адамдар жыл сайын зекеттерін беретін болса, онда бұл елде 3 жылдың ішінде кедей қалмайды дейді. 3 жылдың ішінде бұл бай мемлекет болады дейді. Міне осындай ұғымдар адамды байлыққа итермелейді. Ендеше мен зекет беруім үшін бай болуым керек қой. Зекет кімдерге парыз? Бай адамдарға ғана парыз. Сіз бай болмасаңыз, зекет сізге парыз емес. Білесіз қой. Сондықтан міне осындай позитивті ұғымдар бізге байлыққа қол жеткізуге көмектеседі. Оның үстіне менің бір ұстазым айтқан еді, әрбір адамның ішінде бай болуға бүкіл ресурстар жеткілікті дейді. Мысалы, жер бетінде
7,7 миллиард халық бар ма? Солардың барлығы туылған кезде Алла Тағала бәріне мына өмірде еркін бай болып өмір сүруіне толыққанды ресурстарды беріп қойған. Мен сіздерге бұны мысал ретінде былай дәлелдеп берейін. Қазір мен Samsung S10-мен түсіріп отырмын. Осы Samsung S10-ның бір 200-дей функциясы бар. Камерадан бөлек, жағанау тағы басқа телефон соғудан бөлек 200-ден астам функциялары бар да. Бірақ біз осы телефонның бар жоғы бір ары кетсе бір 20 ғана функциясын қолданады екенбіз да. Максимум 20 ғана. 100-180 функциясын біз қолданбаймыз. Қызметін қолданбаймыз. Адам да дәл сол секілді. Біз тек қана білетін 5-6 ғана қабілетіміз ғана қолданамыз өмірде. Қалғанын бәрін тиіспей жаңағыдай собака на сене дейді ғой, сол секілді саған да жоқ, маған да жоқ деп өтеді екенбіз. Шындығында ол бізде бар. Өте көп қабілеттер бар. 700-ге дейін қабілеттер бар деп айтқан. Мысалы бір дистанционды оқитын ұстазым, мен дейді бойымнан 750 қабілет анықтадым дейді. 750 қабілет. Енді былай қарасаңыз миға сыймайтын нәрсе. Біз жаңағыдай ойбай менде бір қабілет аша алмай жатырмын дейміз ғой. Ана кісі 750 қабілетін ашып тастаған ғой. Сол секілді сізде беріп қойған ашу керек. Мына телефон секілді біз 20 ғана функциясын қолданамыз ғой. Бізде адамның ішімізде шексіз ресурстар жатыр да. Не үшін қолданбайды дейсіз ғой? Өйткені ол адамға керек емес. Өйткені ол адамға керек емес. Жай ғана керек емес. Қолданғысы келмейді. Не үшін қолданғысы келмейді? Өйткені білмейді. Білмейді. Білмейді өзінің бойында қандай қабілеттер бар екенін. Білгісі де келмейді. Ең негізгі жауап білгісі келмейді негізі. Біреудің жаңағыдай минус плюстерін білгісі келеді, ал өзінікін білгісі келмейді. Ол дұрыс емес негізінде. Өмір бір рет беріледі. Ендеше ашпайсыз ба іштегі бүкіл ресурстарды, қоспайсыз ба? Егер олардың бәрін қосатын болсаңыз, сіз мен кедеймін, мен мынандаймын, мен мұсындаймын деп айта алмайсыз. Уақыт болмайды сізде. Сіздің көзіңізде от пайда болады. Жанасыз. Енді бай болу ұят емес ұғымдарын адамдар қайдан алады? Енді керісінше позитивті ұғымдарды біз қайдан аламыз? Бірінші, ол кітаптерден аламыз. Жақсы, дұрыс кітаптерді оқу арқылы аламыз. Яғни бізге бай болу ұят емес деген ұғымдарды орнататын, керісінше бай болған дұрыс деген ұғымдарды орнататын, ол дұрыс кітаптерден аласыздар. Енді қандай кітаптер оқу дейсіз ғой маған, дұрыс па? Мен сізге мына кітапты оқу демеймін. Сіз жай ғана кітап сататын дүкенге барыңыз. Сол жерде мынау байлыққа байланысты кітаптерді мазмұн ашып оқып көріңіз. Содан кейін бір ішінен жүрегіңіз қайсы қалайды, соны оқыңыз. Енді маған ең бірінші осы нәрсеге итермелеген кітап бұл Шамиль Аляутдиновтың «Подсознательная бедность и богатство» деген, яғни түйсіктегі кедейлік пен бай адамның сипатын көрсететін сол кітап болды. Өте қалың кітап. Бұл жерде жоқ ау деймін. Бұл жерде жоқ. Сол кітаптан бастаңыз, егер орыс тілінде болатын болса. Қазақ тілінде мен білмеймін, бар ма жоқ па. Келесі, екінші, ол ұстаздан аласыз. Дұрыс ұстаздан жаңағыдай рухани дүниесі бай, әлеуметтік қаржылық жағдайы да жақсы ұстаздан ала аласыз. Жақсы ұғымдарды, позитивті ұғымдарды байлыққа байланысты. Үшінші, фильмдерден, кинолардан аласыз. Дұрыс фильм, дұрыс кинолардан аласыз. Осындай жаңағы позитивті байлыққа байланысты ұғымдарды орнатуға болатын. Төртінші, Құран хадистерден аласыз. Құранда мысалы
қай сүре, қай аят екенін айтпаймын, өздеріңіз тауып алыңыздар. Мынау Адам алейхиссаламды жаратқан не бар? Құранның аяттары бар. Адам алейхиссаламды қалай жаратты Алла Тағала? Білесіздер ғой қиссасын, естіген шығарсыздар иә? Құранның қиссалары деген бар. Оқып көріңіздер соны. Құранның қиссалары Адам алейхиссаламды жарату. Сол жерде қалай жаратты? Бірінші не дейді Алла Тағала? Бүкіл періштелерге айтады: "Мен адам жаратамын" дейді. Сосын періштелер: "Ойбай, өз өзін жаңағыдай жер бетінде қан төгетін, зорлық зомбылық жасайтын мақлұқтың неғасын жаратып" дейді. Сонда Алла Тағала не дейді? "Мен білетін нәрсені сендер білмейсіңдер" дейді. Мен қысқаша айтып жатырмын. Сол кезде мынандай сөз айтады негізінде. Алла Тағала былай айтады: "Мен жер бетінде өзімнің орынбасарымды жаратамын" дейді. Осы сөзді көп адамдар мән бермейді. Мен жер бетінде орынбасар жаратамын дейді. Мен жер бетінде орынбасар жаратамын дейді. То есть осыдан білуге болады да, адамның абыройын, адамның деңгейін сондай бір бейшара қып жаратпағанын, адамды періштелерді дәрежесін жоғары жаратқан сондай абырой беріп қойғанда адамға, бірақ біз соны қолданбай келе жатырмыз. Түсіндіре алдым ба? Бүкіл періштелерді бізге қызмет жасап қойды, бізге қызмет етсін деп жаратып қойды. Бүкіл әлемді бізге қызмет ретінде істеп қойды. Бүкіл жануарды, бүкіл табиғат әлемін бізге қызмет қып жаратып қойды, бірақ өзіміз соны қолданбаймыз. Неге? Не үшін? Өйткені сол. Менің ойымша дұрыс білім жоқ бізде. Дұрыс білім жоқ. Іштегі ресурстарды оятатын, іштегі мына әр адамның өзінің ішіндегі потенциалын оятатын дұрыс білім жоқ. Өйткені білімнің өзі білімдер білімі бар да. Келесі 5-ші хадис дедік қой, жаңа Құран хадис. Хадис жақында хадис естім. Алла Тағала адамның мына бойында 4 сипаты бар адамды жақсы көреді дейді. Бірінші дейді, ол иман келтірген адам дейді. Иман келтірген адам. Екінші, ол тақуа адам дейді. Үшінші, бай адам дейді. Төртінші, қарапайым адам дейді. Осы 4 сипаты бар адамды Алла Тағала жақсы көреді дейді. Міне хадис. Бай болсаң жақсы көреді деп тұр ғой. Болды, ендеше бай болмайсыз ба? Осы 4-өн бірдей ұстаған адам, өзінің бойында осы 4 қасиетті бірдей ұстаған адамды Алла жақсы көреді дейді. Жақсы емес пе? 5-ші дереккөз алатын жаңағыдай бай болу ұят емес деген ұғымдарды, керісінше байлыққа итермелейтін ұғымдарды алатын 5-ші көмекші құрал бұл тренингтер. Дұрыс тренингтер. Біздікіндей фокус тренингтер. Фокус тренингке қатысыңыз, алдымызда болатын. Төменде нөмірді көрсетіп қойдым, скриншот жасап алыңыз, сол нөмірге жазыңыздар. Сол фокус тренингте біз как раз байлыққа жетелейтін және кедейлікке жетелейтін ұғымдар жайлы айтамыз. Осы алдымыздағы фокус 17-де. Бай адамдардың ұғымдарын мен сіздерге анықтап берем, және кедей адамдардың ұғымдарын анықтап берем. Және осы адамның бойындағы байлыққа жетелейтін ресурстарды іске қосатын, байлыққа жетелейтін іштегі потенциалды ашуға көмектесетін эмоцияларды анықтап орнататын боламыз. Сезімдерді анықтап орнататын боламыз. Яғни адамның бойында қандай эмоция сіздің, жеке сіздің. Мысалы, менде ол қуаныш болуы мүмкін, немесе бақыт болуы мүмкін, бақыттың дәмін сезіну, немесе процестен ләззат алуы мүмкін, әркімде әрқалай. Бірақ әр адамға индивидуалды белгілі бір эмоция байлықтың көздерін ашатын болады. Түсініңіз ба? Барлығына бірдей емес екен. Мен үшін байлық көзін ашатын эмоция, мен сіз үшін байлық көзін ашатын эмоция екеуі екі түрлі болуы мүмкін. Сондықтан маған жараған нәрсе сізге жарамауы мүмкін. Түсіндіре алдым ба? Сіздерге сол механизмді сізге құдай қаласа ашып беремін. Именно осы фокус 17-те. Және ақшаның түйсігіне байланысқа шығуды үйретемін. Алдында үйреткенмін. 16-да, 17-де тағы да үйретемін. Бұл жолы енді
тағы да кішкене тереңірек зерттейміз. Осы міне бесінші дерек көз сол тренингтерден алады екенбіз. Бай болу ұят емес, керісінше бай болу ол жақсы деген ұғымдарды. Қысқаша осы достар, бәріңізге Алла берекесін арттырсын. Бұл сабақты міндетті түрде қайталап көріңіздер, өйткені бұл кішкене күрделілеу сабақ, бұны сіздің санаңыз қабылдамауы мүмкін. Бірінші көргеннен YouTube-қа саламын, тіркеліп қойыңыз, Алмас Ақын, подписаться дегенді басып, сосын қоңырауды басып қойыңыз. Жаңадан түскен сабақтарды бірінші сіз көретін боласыз. Міндетті түрде өз ойыңызды, бай болу ұят деген ұғымдарды жазыңыз комментарияға, немесе бай болу ұят емес деген ұғымдарды комментарияға жазыңыз қазір. Неде? YouTube-та, егер сіз салғаннан кейін. Сосын осы YouTube-тың астында мен нөмірлерді көрсетіп қоямын. Осы алдымыздағы бейсенбіге дейін жеңілдік жүріп жатыр, сол жеңілдікпен тіркеліп алыңыздар. Окей? Фокус тренингке. Сол фокус тренингте ары қарай біз уже медитация жасаймыз, нақты практикаға өтеміз. Қазір мен сіздерге тек теориясын түсіндіріп бердім. Ары қарай тұрса практика жасаймыз. Сосын Құдайдың берген потенциалдарын ашатын боласыз, қолданатын боласыз. Құдай қаласа. Сосын бай қуатты қазақтардың қатарына қосыласыз деп ойлаймын. Фокус тренингке онлайн қатысу 5000 теңге, бірақ бейсенбіге дейін жеңілдікпен 3000 теңгемен қатыса аласыз. Ал офлайн қатысу 10000 теңге, жеңілдікпен 8000 теңге. Ал VIP қатысушылар ол 20000 теңге. Сосын онлайн мынау стандарт орындарға біз үй алу техникасын береміз. Бонус ретінде, сыйлық ретінде еще тренингке қатысасыз және үй алу техникасын аласыз. Ал VIP қатысушыларға үй алу техникасымен бірге көлік алу техникасын береміз. То есть түйсікке сіз соны орнатасыз, өзіңіздің қалайтын көлігіңізді немесе үйіңізді, и сіздің ішкі түйсігіңіз сізді сол нәрсеге жетелейді оңай жеңіл жолдармен. Бізде қазір 40-тан астам көлік алды қатысушылар, 30-дан астам адамдар үй алды өз күшлерімен. Өйткені олар іштегі потенциалды қосты ғой, іштегі ресурсты қосты. Үй алуға, көлік алуға. Міне содан кейін сол нәрсе қол жеткізді. Бала көтеріп жатқандар бар, саяхатқа шығып жатқандар бар дегенмен де. Жақсы. Келесі тікелей эфирлерді күтіңіздер. Instagram, YouTube каналын, Instagram парақшама, YouTube каналыма жазылып қойыңыз. Посттарды оқып отырыңыз, комментарий жазып отырыңыздар, мен оқимын. Лайк баспасам да. Лайк басыңыздар. Көбірек өздеріңіздің достарыңызға осы видеоны таратыңыздар, көрсін, білсін. Айтпақшы мен айтайын дегенім жаңағы пирамида, қаржылық пирамида жайлы айтайын дегенім. Осының алдында да мен видеоларды өте көп айттым сіздерге. Қандай да бір компания, болашақта бұл негізі механизм мынандай қаржылық пирамидалардың. Бірінші ашылады. Сөйтіп адамдар тарта бастайды. 100 мың салсаң, 2 айдан кейін, 3 айдан кейін, немесе та бірнеше уақыттан кейін ол саған 100%-бен келеді. Мысалы, 100 мың салсаң, 300 мың келеді. Миллион салсаң, 3 миллион қып аласын дейді. Сөйтіп алғашқы қатысушыларға өздерінің ақшасын өздеріне қайтып береді. Шындығында оларда ешқандай ақша жоқ. Бірақ сіздерге сенімді болу үшін былай айтады. Біз бұл ақшаны оборотқа саламыз дейді. Мысалы, пәленше мемлекеттерден үй аламыз да соны екесе бағаға сатамыз дейді. Жер аламыз да екесе бағаға сатамыз. Содан түскен сіздің ақшаңызға сүйтеміз дейді да, сөйтіп пайданы екіге бөліп сізге қайтарамыз дейді. Түсініңіз ба? Сөйтіп алғашқы қатысушыларға сол ақшаны бере бастайды. Не үшін? Басқалар соған сену үшін, шақыру үшін. Ойбай, мен жақта оңай ақша табуға болады деген секілді ше. Шынымен де ол оңай ақша. Бірақ әділетсіз. Механизм әділетсіз. Сұңыз да. Өйткені ол жерде өтірік қосылған. Мен сізге қаржыгер ретінде айтайын. Ешқандай компания 300%-пен гарантия бермейді. Сіздің салған ақшаңызға, инвестицияңызға ешқандай компания. Максимум. 7-8-ден басталады да, сөйтіп ары кетсе, енді ол бірек сараң болмаса, ары кетсе 20%. Болды.
Негізінде орташа есеппен 7-8, ары кетсе 10% қана дивиденд береміз дейді да. Ана жақта 300% береміз. Ол өтірік. Ол өтірік. Кейде яғни белгілі бір уақытқа дейін көтеріледі, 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 көтеріледі. Содан кейін өздерінің бір уақыттары бар. Сол уақыт кезде біз банкротқа ұшырадық дейді да, буф деп жарылады. Дұрыс па? Кейін салған адамдардың барлық ақшасы не болады? Күйіп кетеді дейміз ғой. Жоқ, күймейді, ол ақшаны алып кетеді. Алып кетеді да, сөйтіп біраз уақыттан кейін басқа атпен сол адамдар қайттан ашады дейді негізінде. Шын ба өтірік па білмеймін, бірақ солай ашады дейді. Сол себепті ондай нәрсеге қатты бүйтіп көңіл бөлінің керек емес. Одан айтам, өзіңіздің мынау жақында ғана бір адам хабарласып жылап жатыр. Сол кешегі мынау жарылған компания бар ғой, банкротқа ұшыраған компания, бір нәрсе ломбард. Шынында десем, мен өзім білмейді деген мындай нәрсе бар екен. Жаңағыдай екі банктен кредит алған, 1000 емес 1000000. Және ол бірнеше адамның айтуы бойынша, бұл бір адам емес, бірнеше адам сөйтіп сол компанияға салғаннан кейін ана компания жалып қалған. Не болды? Сондықтан кәсіп бастайтын болсаңыздар, кредитпен бастамаңыздар, ол дұрыс емес. Онысы кредит, білесіздер, харам нәрсе ол. Кредит харам. Ең бірінші мен сіздерге айтатын, сатуды үйреніңіздер. Біз нарықтық экономикада өмір сүріп жатырмыз. Сөзіңізді сатуды үйреніңіз, біліміңізді сатуды үйреніңіз. Сосын тегін кеңес беруді қойыңыздар. Тегін кеңес беруді қойыңыздар. Бұл кедейлік программалар негізі. Кедейлік ұғымдар. Ел жұрттың бәрі жаңағыдай кеңес бере берудің керек емес. Олай сіз бай алмайсыз. Сондықтан ең бірінші сатуды үйреніңіздер. Жай ғана үйдегі керек емес затты алыңыз да, соны интернет арқылы сатуды үйреніңіз. Солай басталады, әрекетпен басталады. Одан кейін басқа жерден алып сататын боласыз. Солай-солай әсте-әсте-әсте үйренесіз. Сосын басқа елге сатасыз. Түсініңіз ба? Біз нарық экономикасында өмір сүріп жатырмыз. Яғни нарық экономикасы сұраныс пен ұсыныс, осы екеуі бір-бірімен жұмыс жасайтын нарықта өмір сүріп жатырмыз. Сұраныс, ұсыныс, ұсыныс, сұраныс, сұраныс, ұсыныс. Екеуінің қиылысқан жерінде баға пайда болады. Жақсы, бәріңізге іске сәт, алла берекесін арттырсын, түн қайырлы болсын. Кәсіптеріңіз болса кәсіптеріңіздің, жұмыс болса жұмыстарыңыздың берекесін арттырсын. Сіздер мұ Алмас Ақын, қаржыгер экономист, рухани бай қуаттарының рухани ұстазы, рухани жоғары орталығының президенті. Кезекті сабақты күтіңіздер. Мына сабақты міндетті түрде 5-6 достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Жарай ма? Және сториске салып қойыңыздар. Осы кісінің видеосын көріңіздер, осы кісінің посттарын оқыңыздар, қаржылық сауаттылықтарыңызды арттырасыздар деп. Сауатты болайық. Сонда ғана біздің тапқан ақшамызда береке болады. Іске сәт.